блогерлардың ролі нендей? Ушыл өктелін өстіруде. Контент ясарашын. Блогерлардың ролі нендей? Мұнда тілін өстіруде. Алар өзлерінен ер жауапылық миссия тұй алар мұ бұшырақты? Мен бүтін блогерлар үшін айта алмайым. Бар блогера тотар тілінде ғана езетіраған. Тотар тілінде мұна өзлерінен болсам да, тотар блогер болсам да, мен өзім ұрыша язам. Менің фикірім бәлі кімдер тыңламас. Мені шының үшін бік яратмайлар интернетте, неге тотарша язмысын, неге тотарша бұлдырмысын контент деп. Тотарша іштеген кішілер, аларының әзірек кіне мұна сифаты жетмей. Алар тұрышмайлар көбік. Мен сорай түшірдім де, мұна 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 үгіз, мұнда мен пішен білен шығырленем дейді, емі ана сан нендер рекламы тұға оланды. Бұ біт енді кішіні құрмет етмей, қызықлы контент есау деген әйбір юқ аларда. Бәлкі аудиториясы шынды дар? Әйе, аудиториясы шынды. Аудиториясы шынды әйянсы да бар. Хәм өне көбі шырақта, еқші іштенген аккаунтлар, мәсен пабликлар еме, алар өздерін дәғдім ете білмейлер. Продюсерлік деген әйбір маркетинг, таргетерлік реклама, анда әйбірләні білмейлер. Еқші шынды,